Көпті қуантқан қоныс той. Тасқыннан зардап шеккен отбасылардың тағы бір легі баспаналы болды. Бірлік шамауданында 51 үй қолданысқа берілді. Айта кету керек, үйлер 2 айдың ішінде бой көтерді. Бір күн аспанға атқандардың арасында әміріфтер отбасы бар. Өңір басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов үйге кіріп, қоныс иелерін құттықтап, жасалған жағдаймен танысты. Баспана іші кең, керектінің бәрі бар. Жаңа қоныс иесі Кейуана Күлжауар Әмірованың қуанышында шек жоқ. 5 жылдан артық тұрып қалдым. Үйіміз оң деді. Вот. Бәрі нәрсеміздің көбі кетті суда. Оған уайымдамаймын, ренжімеймін. Иә. Бәрі жақсы. Үйіміз суға кеткенде Алла бермесін ешкімге. Жылап жаман болдық. Уайым ойындап кеттім, бәлінске түстім. Одан Алла әйтеуір көтеріліп, нәресте көрдік әне кішкентай. Сол бәрі жуып шайып, соны мен ұмытылып кетті. Осыған жеттім, көптен күткен ұлы тойым. Қуанышым өш қойныма сыймай тұр. Вы хозяин? Да, да. Все, давайте я позвоню. Где хозяйка ваша? Хозяйка. Давайте вот цветы вам. Су жаңа үйдің кілті табысталғандардың арасында Михайленкалар жанұясы да бар. Олар баспанаға аяқ басысымен арын бойынша мысық кіргізді. Тасқынға дейін бұл отбасы ой қалада 30 жылдан астам уақыт бойы тұрған. Үйлерінің апатты жағдайға түскеніне қатты қапаланған жандар осындай жаңа баспана береді деп еш ойламаған. Дом замечательный, красивый. Жаңа қоныстың көркіне де, сапасына да көңілім толды. Өз басым жер үйде тұрғанды құптаймын. Маған осы жерден баспана салып береміз дегенде бірден келістім. Алдыңғы үйімізге былтырғана кірген едік. Бір қысқана тұрдық. Өкінішімді мына жаңа үй су сепкендей басты. Осындай жағдай жасап берген үшін мемлекетке алғысым шексіз. Бұл жаңа үйлерді Қазақмыс корпорациясына кіретін еншілес компаниялар салған болатын. Білікті мамандар алдағы уақытта тағы 49 үйді қолданысқа бермек. Сила нашего народа в единстве. Біздің халықтың күші бірлікте. Осының арқасында ғана апатты жеңіп шығып, бірліктің нағыз үлгісін көрсеттік. Баспаналар жылдам салынды. Бірақ бірден айта кетейін, үйлерге 2 жыл кепілдік берілген. Егер тұрғындардың арыз шағымдары болса, келіп бірден қалыпқа келтіреміз. Барлығыңызды қоныс тоймен шын жүректен құттықтаймын. Бірлік шам ауданында құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бұл аймақта тағы 600 үй бой көтермек. Зардап шеккен бірде-бір жан далада қалмайды. Нұрасыл Ержанұлы, Вадим Ударисов, МТРК.